Қазір дайындықты бастаймыз. Алайда бүгінгі эфир үшін арнайы Ақтаудан келген сыйлығымды сіздерге көрсетсем бе деймін. Қараңыздаршы, қолдан жасалған әшекей бұйымдар. Мынау шашбау. Меңтай, көп рахмет сізге. Сырға ретінде болса да әдемі екен. Рахмет. Арнайы Ақтаудан және камзол да беріп жіберген. Камзолды міндетті түрде эфирге киіп шыға қояйын. Және осындай арнайы алқасы бар, сырғасы бар. Қараңыздаршы, қандай әдемі қолдан жасалған бағалы тастармен. Айтарға сөзім жоқ. Меңтай, көп рахмет, өте қатты ұнады. Сырғасы да бар, мінекей, бісміллә. Тамаша. Қончық, қончық. Әдемі қатын екен. Наурыз, наурыз, күнгейге, күнгейге, жерден төріге. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Біздің жаңа жыл, наурыз құтты болсын, ақ мол болсын, денсаулықтарың мықты болсын. Ассалаумағалейкум, достар! Наурыз құтты болсын! Әрбір шаңыраққа бақыт, береке, ырыс әкелсін. Аман болыңыздар, бақытты болыңыздар. Назгүл тәте, мейрамыңызбен! Рахмет. Сізге осы наурыз бақыт, береке, ырыс әкелсін. Али, мейрамыңмен! Али чисто андай праздниктарда той жасап жүреді бар ғой. Мына жақта наурыз болып жатыр. Ассалаумағалейкум барыңызға! Мейрам құтты болсын, жаңа жыл құтты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Болды, басқа ештеңе тілемеймін. Ассалаумағалейкум, достар, бауырлар, қалайсыздар, жақындарым, туысқандар! Бүгінгі келіп жеткен ұлыстың ұлы күні, 22 наурыз құтты болсын! Бәріңізге жақсылық тілеймін. Міне, Алматыда көктем, қалың киініп жүріңіздер сонда да. Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін мейрамға өте керемет киім алдым. Киім үлгісі қазақи. Осындай киімдер керек болса, қазір Инстаграм белгілеп кетемін. Көп көп рахмет сіздерге. Сол жаққа жазып сұрасаңыздар болады, достар. Мерекелеріңіз құтты болсын! Мерекем, жанға жайлы шуағың, шаттықтың алаулай бер, шырағым. Көгінде ақ тілек қыраным қалықтап тұрады. Оу, мерекем, жанға жайлы шуағың, шаттықтың алаулай бер, шырағым. Кірмеймін мен былай, қолым шығу керек. Ақтөре. Тура сол жерде шешінші, кетіп қалмашы артқа қарай потом. Ақтөре, сен көтеріліп келатсың, родной. Мен де өзім байқадым. Че-то жылан құсап билейтін болыпсың ғой, бауырым, кейінгі кездері. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі! Бүгін ұлыстың ұлы күні, әз наурыз мерекесі құтты болсын! Барлық шаңыраққа береке, ырыс, ынтымақ тілейміз. Ақ мол болсын, барлығымыз бақытты болайық. Мереке құтты болсын! Наурыз құтты болсын! Ой, бүгін бәрі әдемі болып кәдімгідей. Ассалаумағалейкум, бүгінгі жаңа жыл құтты болсын баршаңызға! Ой, әмин баршамызға. Ой, Ханзада мырза. Наурыз құтты болсын! Әмин баршамызға. Салтош, ойбай, ары жүр, Салтош. Салтош, сенен қорқып қалдық қой. Хамо, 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 Хамобаевтар, Хамобаевтар, қалайсыңдар? Әселя, какая красивая! Наурыз мейрамы құтты болсын! Бізде наряд такой. У, күшті. Рома, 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 Рома. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Красавчик болып жатыр. А, ты тоже хочешь? Вот так делаешь, смотри. А, Маржанка. Қалайсыздар, наурыздарыңыз құтты болсын, жаңа жылдарыңыз құт береке әкелсін! Әуен баршамызға. 14.30, қосылайық. Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін мереке, бүгін наурыз. Қазақ елінің жаңа жылы құтты болсын. Ақ мол болсын, үйлеріңізде береке кетпесін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Кезінде наурызда қамажай билейтін жастар. Қазіргі біздің жастар мынандай тик ток билеп жүр. Хамо бастаған топ. Сәтті күн болсын баршаңызға, сәттілік. Ержан, не у шу отыр? Не шулап кетті мыналар? Қой, тик ток. Ей, миды ашып жібердіңдер ғой сендер, құдай, а? Сиямыз ба бәріміз? Рамазан, мә, сен осы бұзықсың сен. Мыналардың бәрін жинап алып не істеп жүрсің? Екі, бір. Ой. Екінші қыз ма сонда? Мамасыз. Тима, мамасы күшті ше. Мамасын ше. Мамасы Ресейде. Қойшы. Бір андай туысының балалары даунамен бала. Мамка сол. Мама сонда? Е, ол уже бір жыл ма мамкасы ұзақ жүргенде? А, моя мама не болады? Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Қыдыр ата келді демей ақ қояйын енді. Наурыз құтты болсын! Наурыз құтты болсын! Әмин! Саудаңыз жүре берсін, сау болыңыз, бай болыңыз. Ал бүгінгі мерекемен барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Алла қаласа, күнделікті киетін киімімізде осындай қазақи ою өрнекпен тігілген болса, мен жан жан деп киюші едім, тастамай киюші едім. Сондықтан, достар, отандық өнімде неге осылай ою өрнекпен қазақи киімдерді тікпеске? Үлкен үлкен сахнаға дайындық тұр. Алла бұйырса, Музарттан кейін мен шығамын, одан кейін менен кейін Қайрат Нұртас шығады, иншалла. Осындай күндер нәсіп етсін. Ержан күліп жатыр, ағай ғой енді осы. Ниет қой, иншалла, ниеттеріңізге жетіңіздер барлықтарыңыз, аман болыңыздар. Достар, мерекелеріңізбен! Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, наурыз құтты болсын! Наурыз болғаннан кейін осындай әдемі әшекейлерді тағамын. Мен бұл әшекейлерді қазір белгілеп кетемін магазинді, өте ұтымды бағада, керемет, енді сөзбен айту, жеткізу мүмкін емес. Шаттықтың алаулай бер шырағым. Сторис түсіріп алайыншы, өтініш. Сәлем баршаңызға, қалайсыздар? Қайырлы таң, достар, қалайсыздар? Жалпы жағдайларыңыз жақсы ма? Бүгінгі келіп жеткен жаңа жыл құтты болсын баршаңызға. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бүгінгі ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, жаңа жыл құтты болсын баршаңызға. Мейрамы құтты болсын! Міне, бүгін біздің жігіттер, қыздардың барлығы керемет сұлу болып тұр барлығы. Бүгін сағат 14:30-да эфирді көріңіздер. Бүгін керемет мерекелік шығарылым болады. Бүгін мерекемен тұспа тұс келген менің Сымбат досымның туған күні. Сымбат, туған күнің құтты болсын саған! Аллам екі дүниенің бақытын нәсіп етсін, аман бол. Қайырлы таң баршаңызға! Бүгінгі ұлыстың ұлы күні құтты болсын! Сіздерді наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Қайырлы таң баршаңызға! Ұлыстың ұлы күні наурыз құтты болсын! Қараңыздаршы, қандай керемет көйлегім және де менің Леди Коллекшн алған қандай керемет аксессуарларымды қарасаңыз, көздің оты жанады ғой мына аксессуарлар көргенде. Прям менің образыма керемет болып тұр, керемет образдағы ханшайым болып тұрмын мен бүгін. Қайырлы күн, құрметті достар! Диана, привет! Привет! Мейрам құтты болсын! Құттықтаймын. Иә, 22 наурыз мейрамы құтты болсын, ақ мол болсын, барлық армандарың орындала берсін, Диана. Бүгін бізде мерекелік эфир, наурыз 14:30-да Еуразия бірінші арнасында Диана Скатова мен «Қосылайық» жобасын 4 сағат Бүгін бойы финал. көріңіздер. Бүгін финал, кім жеңеді, бәріміз Кім бірге мисс анықтайтын «Қосылайық» боламыз. болады бірге. Сіздердің дауыстарыңыздың барлығын қарадық, учли дейді ғой, короче, Иә, қарадық, ескердік. Бүгін кім жеңімпаз атанатынын бәріміз бірге болатын, білетін боламыз. Мен кеше Және қолымды күйдіріп алдым. Кеше Диана наурыз көже істеген, қолы ісіп кетіпті кішкене, зато Онда жаратын еді қоямыз. Иә, ішінен су шығарып. Қайырлы күн! Күн, құрметті достар! Бүгін Ержан сіздерді 22 наурыз мейрамымен құттықтаймын дейді. Барша қазақ елін бүгінгі 22 наурыз мерекелеріңізге шын жүректен құттықтаймыз. Қазақтың жаңа жылы баршаңызға, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, аман болыңыздар. Біздің Арыстан құттықтаймын дейді құрметті көрермендерімізді. Қазақ елі, бүгінгі қазағымыздың мерекесі, жаңа жыл құтты болсын, әрқашанда береке болсын, мереке болсын. Хамрақұл не айтады екен біздің көрермендерімізге, айта ғой. Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға! Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, қайда барсаң жол болсын, ұлыс береке. Мәссаған! Наурыз құтты болсын, ағайын, жаңа жылдарыңызбен! Сол шын болса, Хамрақұл, қайттан келші. Сұрайын, Аружанмен таныстық қалай болып жатыр? Барлығы Қызың ренжіп, бір шоколад апарып жатыр едің ғой. Аха, мен кешігіп қалдым, тірліктермен жүр едім. 9-да баруым керек болды, бірақ 10:30-да болдым да, бардым да. Кешірдің ма? Е, барлығы нормально. Все. Бірақ асығыстық істеді. Біздің көрермендерімізге қандай тілек айтасың? Бір жүрек жарды тілегіңді айтып жіберсең. Мереке құтты болсын барлықтарыңызға! Жалпы қазір тіршілік оянып, жаңа қадамға бастама келіп жатыр. Алла бұйырса, тек қана жақсылық, қуаныш, мереке көп болсын, тыныш заман болсын. Барлықтарыңызға сәттілік, мереке құтты болсын. Шымкент қаласының депутаты. Ал біздің Ерасыл не айтады екен? Ассалаумағалейкум баршаңызға, қалайсыздар? Наурыз мейрамы құтты болсын, қазақ елінің жаңа жылы құтты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, баршаңызға сәттілік. Біздің Айгүл ханым не айтады екен біздің көрермендерімізге, қандай тілек? Баршаңызға наурыз мерекесі құтты болсын! Сіздерге денсаулық тілеймін, отбасыларыңызға береке, жұмыстарыңызға табыс, ақ мол болсын, аман болайық. Наурыз мерекесі құтты болсын, тек жақсылық тілеймін сіздерге. Альбина жан бір видео түсірген сияқты. Альбина, Иә. біздің көрермендерімізді қалай құттықтайсың, айта ғой. Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын. Барлықтарыңызға бақыт тілеймін, жаңа жыл құтты болсын, жаңа жылда жаңа өмір басталсын. Бәріміз тұрмысқа шығып кетейік осылай. Аумин, аумин, аумин! Алишка күшті ойнайды екен домбырада. Алишка, біздің көрермендерімізге қандай тілек айтасың? Құтты болсын ұлыстың ұлы күні, наурыз! Қандай тілек айтасың біздің көрермендерімізге? Наурыз құтты болсын, бақытты болыңыздар, барлық арман мақсаттарыңыз орын алсын, дастархандарыңыз толы болсын және балаларыңыздың бақыттарын тілеймін. Е, не істеп тұрсыңдар, ей? Не істеп, мыналар не істеп тұр, е? Не істейсің, қалай, қалай? Обед қой, обед. Обедте осылай ішеміз біз. Үміткер келді ма? Ту болыңдаршы! Сен үміткер. Студияның көркін ашып тұрмыз біз осындай қазақи нақыштағы көйлектермен. Барлық қатысушыларымыз қазақи дәстүрлі киімдерді киіп, өте әдемі, қарасаң көз тоймайтын сондай прям көрініс. Ұлыс оң болсын деп айтудан шаршамаймын. Қазақтардың жаңа жылы құтты болсын, қазақтардың емес, бүкіл мұсылман қауымының. Туған күні, жігіттер ұмытып кетіпті. Қайтадан құттықтаймын, тоқтай тұр. Ақтөре, бүгінгі туған күнің құтты болсын! Саған дүниедегі бар жақсылықты тілейміз, екі дүниенің бақытын тілеймін. Бүгін мейрам күні, мейрам күні мен Ақтөренің туған күні болғаннан ұмытып кеткен болған. Сондықтан дым ренжіме, қатысушыларға барлығы сені құттықтайды. Осындай красавчик болып қала бер. Тезірек үйленіп, осы жылы осы жерде тойыңды жасап, иә, үлкен үлкен өмірге Мықты болсын Ақтөрем. қадам бас. Мықты болсын, денсаулығы мықты болсын, ұзақ өмір осы жерде. Айтшы, кім бірінші құттықтады сені? Мен бірінші құттықтаған Вика ханым. Красавчик болып қала бер, мақтанамыз. Телефоныңды деп білесің ба? Бірге қоныпты, бірақ Арыстан туған күні екенін білмепті. Жаңа до конца айтпай ақ қою керек еді, эфир басталғанша. Звондаған кезде, алған кезде сен уже рахмет, рахмет деп айтасың. Вообще әлі сенбей тұрмын. Содан білмей қалады да. Мә, қандай енді, қалай? Ниетіңе байланысты ғой, иә. Қалай, иә? Арыстан, бұл не болды? Досым, жаным деп жүр ғой сені. Кешіремін, брат. Одан бес қалмаса да. Ниетте ғой, иә. Ешкім білмепті. Негізі эфирге дейін айтпай ақ қою керек еді, эфир басталғанда айту керек еді. Мен айтпасам. Бәрі шок болатын еді. Бердақ құттықтады ма сені? Бердақ әлі құттықтамаған ғой сені. Ұялғаннан бар ғой, басын. Бірге жаңа сендер халықты құттықтап жүрсіңдер мейраммен. Жарайды, жарайды, Ақтөре, пока дей сал бәріне. Сау болыңыздар! Альбина, саған сұрақ. Ақтөренің туған күні екенін білдің ба? Бүгін туған күні, бүгін Ақтөренің. Ақтөре туған күні 8 сентябрь, қыркүйек. Қуасың ба, бүгін туған күні? Жоқ, 8 сентябрь, документ. Біз екеуміздің туған күніміз бір айда негізі. Ақтөренің туған күні бүгін. Барып ашып қара. Ақтөре. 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 Ақтөре, қалтаңда удостоверение бар ма? Сенің туған күнің 8 қыркүйек дейді. А, да? Мен құттықтап жатыр ғой. Құттықтамадың ба десем, туған күні 8 қыркүйек дейді. Құтты. Қаншаға толған, білесің ба? 93 жылы 28-ге ма? Енді. Қандай қыздардан кейін? Не айтқың келді сонда? Ақтөре? Не айтқың келіп тұр сонда? Альбинаға үйленбей ақ қой, Альбинаның өзінің үміткері бар, Ақтөре. Красавчик, бойы ұзын, абзалдай абзал бар бізде. Абзик мотор. Әдемі атын аласың. Әдейі провокация. Провокацияға берілме. Жұмыс істейді.